Астана көшелерінде бірнеше күннен бері қоғамдық көліктерге арналған арнайы жолақтар пайда болды. Мұндай белгілерді көлік тізгіндеген азаматтар тосын жаңалық ретінде қабылдаған рас. Себебі жолдың оң жағы тек автобустарға тиесілі болып тұр. Әзірше сынақ ретінде сызылған сары жолақтардың пайдасы мен кемшін тұстарғанда екенін көрейік. Енді автобус жүргізушілері бұлайша секундтар санамайды. Себебі оларға арнай жолақтар берілді. Көлік кептелісі кезінде алтын уақыттарының басым бөлігін автобуста өткізіп, жұмысынан кешігіп қалатын жолаушыларға да жағымды жаңалық болды. Бұл жолақтар қоғамдық көліктерден бөлек арнайы транспорттарға да қарастырылған. Сонымен қатар оперативті көліктер жол патрульдік полициясы, не болмаса жедел жәрдем, медициналық жедел жәрдем. Сонымен қатар өрт сөндіргіш қызметкерлеріне тек шұғыл жағдайда жүргенін алған. Жаңа жол жүру ережесі 26 шілде күні шықты. Көлік тізгіндеген жандарға түсіндірме жұмыстары тамыз айының 11 жұлдызына дейін жүреді. Одан кейін жолақпен жүрген жеңіл көлік иелеріне айыппұл салынады. Айыппұлдың көлемі біріншіге 5 МРП, екіншіден 10 МРП болады. Мемлекет көрсеткен мұндай жағдайға ең бірінші қоғамдық көлік жүргізушілері дән риза. Жолаушылардың өз уақытында діттеген жеріне жетуін уайымдайтын олар бұл таптырмайтын жүйе болды дейді. Бұл жолақтардың бізге пайдасы өте көп. Енді бізге МАИ қызметкерлерінің өзі қызғанышпен қарайды десем де болады. Ең қолайлы тұсы уақыттың үнемділігінде. Бұрын кептелісте көп уақыт жоғалтатын еді, қазір бәрі басқаша. Жолақтың жағымсыз тұсы өз көліктерін тізгіндегендер үшін болып отыр. Себебі 11 тамыздан кейін заң күшіне мінеді. Айыппұл құны да аз емес. Әзірге қарапайым сарысы құпиясын білмей, арнайы жолақпен жүргендерге МАИ қызметкерлері түсіндірме жұмысын жүргізуде. Бұл мен үшін жаңа жол ережесі болып тұр. Енді бұл жолмен жүруге болмайтындығын біліп жүретін боламын. Бұған дейін жай ғана жол жолағыма деп ойлаған едім. Бірақ менің ойымша кептеліс кезінде бұл жолақтар жүргізушілерге қиындық туғызуы мүмкін. Әзірге арнай жолақтар қаланың көлік жүрісі көп екі ірі көшесіне сызылған. Алдағы уақытта оның санын ұлғайту көзделіп отыр. Бастысы сары көп сары сызықтар сынға ұшырамаса болғаны дейді жол инспекторлары. Дәулетхан Мұратлы, ұлттық арна.